Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқымбаева. Күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Қарағандыда жылудың болмау себептері анықталды. Қазбек би ауданының әкімі жөндеу жұмыстары тәулік бойы жүргізіліп жатқандығын мәлім етті. Қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің мамандары биыл қате жазылған 127 жарнама иесіне ескерту жасаған. Шахармызда 100 жаңа оқулық жобасы аясында қазақ тіліне аударылған 18 кітаптың мазмұны мен маңыздылығы талқыланды. Қарағандыда тұрғын үйлерге жылу жетпейтін негізгі себептер, жылыту желілеріндегі апаттар, пәтерлердің кеш жөндеу жұмыстары, сондай-ақ үйлерде басқару органдарының болмауы. Қазбек би ауданының әкімі Татьяна Шатохина тұрғындармен кездесіп, аталмыш мәселенің мән-жайын түсіндірді. Аймағымызда жылу маусымы қазанның бірінен басталған, алайда Қарағанды қаласының Қазбек би ауданына қарасты 84 көп қабатты тұрғын үйге қызмет көрсетушілердің кінәсінен әлі күнге жылу жетпеген көрінеді. Ал 48 үйдің пәтер иелер кооперативі салдарынан жылумен қамтамасыз етілмеген. Теплотранзит болса, өз мәселелерін бірнеше күнде түзетпек болғанымен үйлердің өзінде жағдай жақсы емес. Мәселен, көп қабатты үйлердің бірінде құбырларды енді ауыстыра бастаған. Остановить полностью для того, чтобы... Нұркен Абдыров көшесіндегі 15-ші үй бойынша 247-ші пәтердің тұрғындары көп қабатты үйді жылудан ажыратуды сұрайды. Себебі олар радиаторды ауыстырып, жаңарту жұмыстарын жүргізбекші. Әрине, біз мұны жасамаймыз. Жөндеу жұмыстары жылыту маусымының алдында жүргізілуі керек. Біз тұрғындарға жұмысымызға түсініспеушілікпен қарауларын сұраймыз. Қазбек би ауданының әкімі Татьяна Шатохина Крылов көшесіндегі нөмір 48 үйдің жанында журналистермен кездесу өткізді. Және бұл кездесуі емес. Мұнда 30-шы 42 күні құбыр желісі жарылып, нәтижесінде бірнеше үй жылусыз қалды. Апатты жоюға 5 күн уақыт кеткен. 30-шы 42 күні мұнда жылу жеткізетін құбырда ақау пайда болды. Сол күні жылуды өшіруге тура келді. Біраз жұмыстарды қолмен жасағандықтан уақыт созылып кетті. 5-ші қазан күні кешкі 9-да жылу берілді. Сондай-ақ аудан әкімінің айтуынша, көп қабатты тұрғын үйлерге жылу бармайтын тағы бір себеп – тұрғындардың жөндеу жұмыстарын кеш жүргізулері. Бұдан бөлек жылумен қамтамасыз ету сапасы жағынан мәселелер көбінесе бақылау органдары жоқ үйлерде кездесетін көрінеді. Ауданда мұндай 127 үй бар екен. Өткен жылдың қысында диспетчерлік қызметке осы үйлердің тұрғындарынан 466 қоңырау келіп түскен. Ажырқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елбасының жолдауында білім саласын реформалау қажеттігі педагогтардың мерекесіне орай айтылды. Бұл тапсырмалар орындалса, үнемі қағазға көміліп, әкімшілік жұмыстарға жегілетін білім саласына жаңа мүмкіндіктер берілмек. Білім және ғылым министрлігі әкімдіктермен бірлесі биыл жол картасын әзірлеу қажет. Бағдарлама аясында мұғалімдердің мәртебесі де көтерілмек. Ұстаздар енді тек балаларға білім берумен айналысуы тиіс. Президенттің 5-ші қазандағы жолдауында мәлім болғандай, ұстаздарды орынсыз тексерістерден арылтып, әкімшілік жұмыстарға жегу тоқтатылмақ. Сондай-ақ Назарбаев зияткерлік мектептерінің оқыту үлгісі барлық мектептерге стандарт ретінде енгізілмек. Оқу бітірген студенттерді жұмыспен қамту да жоспарлануда. Енді педагогтар тек оқушыларды оқытумен айналысса, білім саласы дамып, ғылымды өркендетуге жол ашылмақ. Бұл жолдауды педагогтар қуанышпен қабылдады. Енді ұстаздардың да жалақысы мемлекеттік қызметкерлермен қатар бірге көтерілмек. Елбасы өзінің жолдауында на жас балаларға көңіл бөлді. Сол жас балаларды дамыту мәселесін бізге өзекті мәселе деп қойды. Алпауыт елдің қатарына табылу ол жаңағы адами капиталға байланысты. Сондықтан біз ойлаймыз, елбасының жаңағы стратегиялық ойы осы білім саласына тағы да бір үлкен жақсы ақпарат ол арнайы зан мына ұстаздардың мәртебесін көтеру. –
Қарағандыдағы қазақ тіліндегі жарнамалар қашан дүзелет? Қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің мамандары бейіл қате жазылған 127 жарнама есіне ескерту жасаған. Алайда қазақ тіліндегі жарнамалардың қателігіне ешқандай жаза қолданылмайтындықтан, көшедегі дұрыс жазылмаған хабарламалар легі әзірге тоқтайтын күн көрінбейді. Жерде заң жазылған, қалай жазылу керек, сосын егер де мысал, ілесіздер ғой рекламаларыңызды, жарнамаларыңызды, сонда шрифттары бірде болу керек, мемлекеттік тілінде, орыс тілінде. Сосын қандай да бір сұрақ болса, перевод бойынша, аударма бойынша, мен мынаған хабарласа аласыз, Қарағанды қаласы мәдениет бөлімімен. Биыл қаламыздағы жарнамалар тексеру мақсатында 30-ға жуық көшеге рейд жүргізілді. Атап айтқанда 127 мекеменің иесіне жарнама қателіктері бойынша түсіндірілген. Ал тілдерді дамыту мекемелері қызметкерлерінің бар қолынан келетіні кәсіпкерлерге жалынып жүріп, жарнамадағы қателіктерді түзеттіруімен шектелуде. Себебі көшенің сиқын бұзып тұрған жарнамаларға ешқандай заңдық жазалар қарастырылмаған. Көше тұрғындары да қазақ тіліндегі жазбалардың дұрыс жазылуын қалайды. Барлық жерде орыс тілінде жазылған ғой, барлық нелерді, магазиндер, дүкендерде, нелер болса супермаркеттердің бәрінде де магазин түгелмейді. Солардың бәрін қазақ тілінде де жазу керек. Орыс тілін бір жазу керек, қазақ тілін бір жазу керек. Бәрін, бірақ ол қазақ тілін дұрыс жазбайды олар. Әріптерін қате жазады. Соның бәрін дұрыстап жазу керек қой, ел түсіну керек балдар. Келешек балдарымыз соларды білу керек, ұғыну керек. Оның бәрін нетуге, ол ескерткендерін дұрыс. Қарағанды қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің қызметкерлері хабарламалардағы қате жазбалар бойынша Майқұдық елді мекеніндегі 10-ға тарта кәсіпкерге ескерту жасады. Айтуларынша, жарнама агенттіктері де кәсіпкерлер де осынау жарнаманың дұрыс жазылуына мән бермей келеді. Ескертілген адамдардың 90% өз қателіктерін бірден түзейді екен. Ал заңды ұсыныстарды уақытында орындамай созып жүріп алатындарға белгілі мерзім біткен соң сала қызметкерлері қайта барып құлақтарына құйып кетеді. Бірақ ондай жағдайлар сирек кездеседі, дейді мамандар. Бүгінгі күнге дейін сол біздің анықтап жатқан осы нысандарымыздың саны 45% құрайды. Алдағы уақытта да жылдың соңына дейін біз 4-90-ның жоспарына сәйкес қала көшелері және Шахтинск аудандарындағы қателіктерді біріздендіретін боламыз. Мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінде жарнамаға қатысты және басқа да тілдік көмектер тегін көрсетіледі. Сондай-ақ бұл бөлімде сенім телефонында орнатылған тиісті жәрдем қажет болған жандар немесе қате жазылған жарнамалар бойынша төмендегі нөмірге хабарласуға болады. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда қоғамдық кеңестерді дамыту және жергілікті басқару тақырыбында облыстық семинар-тренинг өтті. Жиында жергілікті өзін-өзі басқарудағы маңызды мәселелер талқыланды. Тәжірибе алмасу мақсатындағы шараға әр аймақтан басқарушылар мен заңгерлер қатысты. Облыстық ішкі саясат басқармасының қолдауымен ұйымдастырылған оқу курсынан басты мақсаты қатысушыларын белсенділігін арттыру. Шара барысында азаматтардың құқықтары, жергілікті қажеттіліктер, қоғамдық сараптама практика аспектілері баяндалды. Сондай-ақ бұқаралық ақпарат құралдарымен қалай жұмыс жасау керек екендігі де айтылды. Мұндай семинарлар біліктілікті одан әрі арттыруға мүмкіндік береді, дейді Сатбаев қаласының қоғамдық кеңес төрайымы Марал Мадиева. Алға жылжыту үшін осындай семинарлар керек деймін. Біз бұл жерде жаңағы қоғамдық ұйымдармен қалай жұмыс істеу керек. Және өзімізге бір пікір, ойлар, тәжірибе алмасу әріптестерімізбен. Содан кейін семинар ұйымдастырушылар бізге жаңағы жаңа әдістерге үйретуде. Семинар сабақта қоғамдық кеңес қызметтерін дамыту мен жергілікті өзін-өзін басқару жүйесінің заң нормалары түсіндірілді. Мұндай жұмыстар халыққа ашық болуға үйретеді, дейді жергілікті өзін-өзін басқару жөніндегі республикалық сарапшы. Аудан қала өкілдеріне осы тетікті қалай жүйелі және тиімді халыққа ыңғайлы етінде қалай жұмыс істеу керек. Халықты қалай тарту керек, соның тетіктерін үйретуге баса назар аудардық. Елімізде қоғамдық кеңестердің құрылғанына биыл 3 жыл. Халыққа қоғамдық ұйымдар жөнінде түсініктеме беріп, олардың бұқара ортада алатын орны мен атқаратын жұмыстары түсіндіріледі. Кеңес жұмысы халық пен мемлекет арасындағы байланысты нығайтады. Шолпан Амантай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Шахармызда 100 жаңа оқулық жобасы аясында қазақ тіліне аударылған 18 кітаптың мазмұны мен маңыздылығы талқыланды. Рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша қазақ тілінде жарыққа шыққан әлемнің ең үздік ғылыми еңбектерінің жас ұрпаққа берер тағылымы мол. Облыстық тарихи өлкетану музейінде өткен дөңгелек үстел жиынында сала мамандары мен ғалымдар өзара пікір алмасып, құнды кітаптардың мазмұнын талқылады. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында мемлекет басшысы әлемдік деңгейдегі үздік 100 оқулықты қазақ тіліне аударуды тапсырған болатын. Философия, психология, тіл білімі сынды гуманитарлық бағыттағы оқулықтар қазіргі таңда жоғарғы оқу орындары мен колледж студенттеріне қол жетімді. Мұндай кітаптар адамның көңіл көкжиегін кеңейтуге мүмкіндік береді, дейді Ержан Смағұлов. Бүгінгі өзекті тақырыпқа бірінші алған экономикс деген кітап болып табылады. Бұл экономикс деген қазіргі таңда мысалға қандай да мемлекет болмасын, ол мемлекеттің мықты болуы оның экономикалық жағдайына байланысты. А енді қандай да адам болмаса, келешекте ол ең бірінші өзін өзі қамтамасыз ететін жағдайға жету керек, сондықтан экономикасыз өмір жоқ. Бір ерекшелігі кітаптың барлығы ағылшынан қазақ тіліне аударылған. Кітаптың әрқайсысы 10 мың данадан шығарылған. Мұнда әлемдік деңгейдегі білім ордаларының оқытушылар еңбектері де аударылған. 30-60 мемлекеттердің қасынан табылу, ол ең бірінші осы гуманитарлық салада көптеген өзгерістер болып жатыр. Сол өзгерістер дер кезде біздің азаматтарға жетіп отыру. Ол бүгінгі выставкада жаңа кітаптардың 17 кітап аударылған. Гарвард, Стэнфорд, үлкен Оксфорд, үлкен оқу орындары қазір осы дәріс беріп жатыр. Айта кетейік, оқу құралдарын қазақ тіліне аудару жұмыстарын нәтижесінде мемлекеттік тіл қоры 3000 жаңа терминмен толықты. Оқулықтарды 100kitap.kz сайтынан оқып, қарап шығуға болады. Бұл 18 кітап жаңа оқу жылының бағдарламасына енгізілді. Сонымен қатар жыл соңына дейін 30 кітап қазақ тіліне аударылады. Шолпан Амантай, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда 2018 жылғы Қазақстан Республикасындағы мемлекеттік сатып алулар тақырыбында семинар өтті. Кеңесте мемлекеттік сатып алу туралы заңнама талаптарына түсінік беріліп, жаңа тәсілдер талқыланды. Сондай ақ тапсырыс берушілер жиі жол беретін бұзушылықтар атап өтілді. Заманауи экономика ірі және әртүрлі мемлекеттік тапсырыстар нарығына шығуға мүмкіндік береді. Алайда қалай табыс етуге болатын көбісі біле бермейді. Осыған орай үкіметтік емес ұйымдар мен облыстық жастар ресурстық орталығының басшыларына арнап семинар ұйымдастырылды. Себебі 2018 жылы біз әлеуметтік тапсырыс өткіздік. Яғни көптеген жастар ұйымдары құжаттарын дұрыс емес тапсырып, яғни жаңағы конкурстардан жеңіліп қалды. Неге деген сұрақ туады бұл жерде, олардың мысалы дұрыс жаңағы әлеуметтік мемлекеттік сатып алу жаңағы заңын білмегендіктен. Осы заңды түсіндіру үшін және де олардың құқықтарының арттыру үшін және де жемқорлықтың алдын алу мақсатында осындай семинар тренинг өткізілуде. Қатысушылардың басым бөлігі жастар мен үкіметтік емес ұйым басшылары болды. Облыста мұндай 80-ге жуық қоғамдық мекеме бар. Семинар барысында электрондық коммерция орталығының мамандары мемлекеттік сатып алуларға қатысушылардың ең көп тараған қателіктеріне назар аударатындығын атап өтті. Будем акцент делать на именно типичных ошибках. Бүгін біз әдеттегідей қателіктерге назар аударатын боламыз. Үкіметтік емес ұйымдар үшін белгілі бір әдіс бар, яғни мемлекеттік сатып алу байқауы. Оған тек үкіметтік емес ұйымдар қатысады. Нақтырақ айтсақ, қызмет жасауға әлеуеті жететін ұйымдарға ғана мемлекеттік сатып алуға қатысуға құқылы. Семинар 4 модульден тұрды. Қатысушыларға мемлекеттік сатып алу саласындағы заңнаманы ұйымдастыруды және бақылауды, сондай-ақ электрондық мемлекеттік сатып алу ережелері туралы айтылды. Шара соңында әр қатысушыға сертификаттар табыс етілді. Айжарқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ақ халаттылар психикалық аурулардың алдын алу мақсатында оқушылармен кездесу өткізді. Нөмірі 48-ші жалпы білім беретін мектепте ұйымдастырылған шараға оқушылармен қатар ұстаздар қауымы да қатысты. Бұл іс-шараны денсаулық сақтау басқармасы TVKZ4 жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен бірге жүзеге асыруда.
Ақ халаттылар психикалық ауруларға баса назар аудару керек дейді. Себебі осы дерттің соңы инфаркт, қант диабетіне және де көптеген басқа да ауруларға ұласуы мүмкін. Осыған орай облыстық денсаулық сақтау басқармасы соңғы жылдары психикалық аурулардың алдын алу мақсатында белсенді жұмыс жасауда. Еске сала кету керек, нөмір 48-ші жалпы білім беретін орта мектепте өткізілген дәріс дүниежүзілік психикалық денсаулық күніне орай ұйымдастырылды. Біз сауат өмір сауаты орталығы облыстық психоневрологиялық диспансермен бірігіп, номер 48-ші мектепте психикалық аурулардың алдын алу мақсатында лекция өткізген болатынбыз. Және де ондай лекциялар, яғни Қарағанды қаласында, және де Балқаш қаласында, Жезқазған қаласында, және де райондық орталықтарда өткізіліп жатыр. Ал нөмір 48-ші мектептің оқушылары бұл дәрістен көптеген жаңа және пайдалы ақпараттар алғандарын айтып өтті. Бір сағатқа созылған жиында жасөспірімдерге жаман депрессивті көңіл-күйге қатысты қандай да бір алғы шарттармен қалай күресу керектігі түсіндірілді. Бүгінгі дәріс маған ұнады. Бұл жиында мен психикалық аурулар туралы көп нәрсе білдім. Сондай-ақ бұл дертке шалдыққан жағдайда не істеу керектігін үйрендім. Осындай дәріс өткізген мамандарға үлкен рахмет. Мұндай шаралар тек бір мектепте ғана емес, шаһарымыздағы барлық білім ордаларында ұйымдастырылды. Ақ халаттылар қаламыздағы барлық білім мекемесіне барып, жоғарғы сынып оқушылармен кездесіп, оларға психикалық аурулардың алдын алу туралы баяндап берді. Айдар Дөренұлы, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарым осы, жаңалықтарымыздың келесі санында жүздескенше аман сау болыңыздар.